Елбасы жиенінің қайтыс болу себебі анықталып жатыр. Айсултан Назарбаев 30 жаста еді. Алдын ала болжам бойынша жүрегі тоқтап қалған. Түнде Лондон қаласында Айсултан Назарбаев қайтыс болды деп хабарлайды закон.кз сайты. Айта кетсек, Айсултан Назарбаев Дариға Назарбаева мен Рахат Алиевтің екінші ұлы. Оны бұқаралық ақпарат құралдары көбінесе президенттің сүйікті жиені деп атайды. 1990 жылы 26 тамызда өмірге келген. Бала кезден футболға қызығады. 2006 жылы Қазақстанның жасөспірімдер құрамасының сапында Европа чемпионатының іріктеу турниріне қатысады. Челси және Портсмут жастар командаларымен Қазақстандық Астана командасында ойнаған. 2013 жылы Қазромгаз акционерлік қоғамы басшысы Қайрат Боранбаевтың қызына үйленген болатын. 2016 жылдың жазында 2 жастың отбасында Амелия есімді қыз өмірге келеді. 2019 жылдың сәуір айында Айсултан Назарбаев Фейсбуктегі жеке парақшасында аты жөнін Нұрсұлтан Рахат, ал отбасылық жағдайын ажырасқан деп өзгерткен. Ондағы мәліметке сүйенсек, тұңғыш президенттің жиені 2019 жылдың 5 ақпанда ажырасқан.